Бүгін Астана командасы Испания аттанды. Қазақстан чемпиондары Еуропа лигасының топтық кезеңіндегі алғашқы тур ойындарын Вилларреалмен өткізеді. Елордалық команданың сапында шабуылшы Джуниор Кабананга жоқ. Футболшы шаршап жүрген секілді. Бұл пікірді бас бапкер Станимир Стойлов айтты. Өзге ойыншылардың бәрі қатарда. Ал Астананы чемпиондар лигасының плей-офф кезеңінде тоқтатқан Селтик бүгін топтық кезеңдегі алғашқы турын бастайды. Глазго қаласына ПСЖ клубы қонаққа келді. Шотландия чемпиондары сапында Дембеленің алаңға шықпауы мүмкін. Футболшының жарақаты толық жазылған жоқ. Бас бапкер Брендан Роджерс өзге жастардың да негізгі құрамнан үміті бар екенін тілге тиек етіп, атақты қарсыластарынан жасқанбайтындарын жеткізді. Селтик өткен жылы Еурокубок додасында сәтсіз өнер көрсетті. Алайда биыл бұл команданың тәжірибесі толысып, өткен қателіктерден сабақ алды дейді Брендан Роджерс. Қатарына Неймар, Килиан Мбаппе секілді серкелерді қосып алған Пари Сен-Жермен осы турнирде топ жарудан дәмелі команданың бірі. Француз командасының сапында Ди Мария мен Хавьер Пасторе жарақатына байланысты бүгінгі ойынға қатыса алмайды. Қос команда да өз чемпионаттарында топ бастап келеді. Әрине, ПСЖ сапында ойнайтын жігіттердің таланты мен шеберлігі біздің футболшылардан әлде қайда жоғары. Сондықтан біз оларға ұжым болып қарсылық көрсетуіміз керек. Бұған біздің шамамыз жетеді. Қазір Селтик үлкен командалар секілді жылдам ойнайтын дәрежеге жетті. Кімнің мықты екенін алаң анықтайды. Чемпиондар лигасы біз үшін биылғы маусымдағы ең маңызды жарыс. Сондықтан біз бұл турнирді жақсы нәтижемен бастасақ дейміз. Жеңіске жету қай командаға да оңай болмайды, бірақ біз өз күшімізге сенеміз.